Көп ұзамай қарт Каспийде аралдың мүшкіл күйін кешуі әбден мүмкін. Табиғат жанашырларының бұл базынасы негізсіз емес. Теңіз жыл санап, көз алдымызда жағалаудан әр жылжып барады. Соңғы жылдары айдын суы жағадан бақандай ондаған метрге алыстап кеткен. Ресми дерекке сүйенсек, судың тартылуы осыдан 16 жыл бұрын басталған. Сөйтіп теңіздің ауданы 22 мың шаршы шақырымға қысқарған. Қазіргі жағдайды атыраулық әріптесім баяндайды. Экологтар Каспийдің тартылуын теңізге келіп құятын еділ мен жайық су мөлшерінің азаюымен байланыстырады. Өйткені көрші Ресейде су қоймаларының көптеп салынуына байланысты өзендер Каспийге жетпей қалып жатыр. Каспий теңізіне құятын өзендердің бассейнінде тұратын халықтың саны жылдан жылға көбейіп келе жатыр. Мысалы, өзіміз білетін Маңғыстауды алсақ, тона 73-ші жыл Маңғышлақ облысы құрылған кезде 320 мыңдай ғана халық бар еді. Қазіргі мезгілде 750 мыңнан асып кетті. Яғни бірнеше есе өсті. Теңіз суын тұщытып ішіп отырған халық саны артты. Каспийдің кері шегінуінің тағы бір себебі осы дейді мамандар. Бір ғана Маңғыстау облысында 2025 жылға дейін кезең-кезеңімен жалпы қуаты 286 мың текше метр болатын 9 жоба жүзеге асады. Соның алтауы Каспий суын тұщытуға қатысты. Бұл дегеніміз теңіз тағы да тартылуы мүмкін. 91-92 жылдары Каспий деңгейі қатты көтерілген еді. Ал бұған дейін әдебиетті оқып қарасақ, 77 жылы қатты түскен болатын деңгейі. Яғни 77 мен 90 жылдардың орталарына дейін ол деңгейі өсіп келген. Кейін енді қайтадан түсіп бастаған, бірақ соңғы жылдары біздер байқап отырмыз, деңгейі қайтадан қатты түсіп кеткен. Енді дегенмен ол мамандардың айтуы бойынша 77 жылғы деңгейге дейін әлі түсе қойған жоқ, яғни әлі оған дейін де түсетін шығар. Каспийге бұрын ірілі ұсақты 130-дан астам өзен құйса, қазір соның дені тартылып қалған. Тиісінше жауын-шашынның түсу мөлшері де азайған. Бұл кері қайтпайтын климаттық өзгеріс дейді мамандар. Каспий теңізінің тартылуы ондағы балықтар жүйесіне әсері қандай, біз ол жағын білмейміз. Өйткені жағалау сызығының ең көп бөлігін, яғни 29%-ын Қазақстан иеленіп отырса да, тәуелсіздік алған 30 жылда бірде-бір күні бүгінге дейін мемлекеттік зерттеу орталығы немесе институт құрылмаған. Бұл расында да ойландыратын жағдай. Құралай Алтынбек қызы, Жаңа Уақыт, Маңғыстау облысынан.